Отау бағдарламасы – сіздің баспаналы болуыңызға керемет мүмкіндік. Бұл бағдарлама кімдерге арналады? Жалпы қаржыландырудың 60%-ы 18 бен 35 жас аралығындағы жастарға несие беруге бағытталады, ал қалған 40%-ы 36 мен 63 жас аралығындағы салымшыларды қаржыландыруға жұмсалатын болады. Егер сіз осы бағдарламаға қатысқыңыз келсе, онда Отбасы банкінде депозитіңіз болуы қажет. Өтініш беру кезінде депозитіңіз келесі шарттарға сәйкес болуы керек: депозит мерзімі кемінде 18 ай болуы керек, депозиттегі жинақтардың ең аз сомасы 1 миллион теңгеден кем болмауы тиіс. Отау бағдарламасының шарттары келесідей: несие бойынша пайыздық мөлшерлеме 9%-ды құрайды, бірақ 8 жылдан кейін тұрғын үй займына көшкен кезде пайыздық мөлшерлеме 3,5%-ға дейін төмендейтін болады. Несиенің жалпы мерзімі 19 жылға дейін. Алматы және Астана қалаларында несиелендірудің ең жоғарғы сомасы 30 миллион теңгеге дейін, ал басқа өңірлерде 18 миллион теңгеге дейін болады. Бастапқы жарна баспана құнының 20%-ынан басталады. Сатып алынатын тұрғын үйге келесі талаптар қойылады: Алматы, Астана, Шымкент қалаларында және облыс орталықтарында тек қана алғашқы нарықтан баспана алуға болады, ал басқа елді мекендерде, яғни аудан орталықтарында, аудандарда, моноқалаларда қайталама нарықтан баспана алуға рұқсат етіледі. Бұл бағдарлама кімдерге арналады? Бағдарламаға қатысу үшін сіз Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз керек немесе қандас мәртебесіне ие болуыңыз керек. Сіздің жасыңыз 18-ден 63 жас арасында болуы керек. Сізде ресми табыс көзі болуы керек. Сізде және сіздің отбасы мүшелерінде соңғы 5 жыл ішінде атында жылжымайтын мүлік және жылжымайтын мүлікке қатысты операциялар болмауы қажет. Сонымен қатар тұрғын үй үлесі де болмауы қажет. Бағдарлама бойынша бір салымшы немесе отбасы мүшелері тек қана бір рет баспана сатып алу мүмкіндіктеріне ие болады. Берілген өтінімдердің қорытындысы бойынша ұпайлар келесідей есептелетін болады: депозит мерзімінің әр жылы үшін 5 балл есептеледі. Сіздің депозитіңіздегі сыйақының әрбір 1000 теңгесі үшін 5 балл есептеледі. Заңды некеде болсаңыз, 10 ұпай қосылады. Егер сізде бір немесе одан да көп бала болса, онда 50 ұпай беріледі. Жинақталған ұпайлар нәтижесі бойынша іріктеу жүргізілетін болады. Қазірден бастап Отбасы банкіне депозит ашып, ақша жинақтап, өз арманыңызға тезірек қол жеткізіңіздер.